Саламатсыздар ма, қымбат достар. Әлия әлемі каналына қош келдіңіздер. Бүгін 90 айының бірі. Мерекелеріңізбен, қымбат достарым. 90 айын жалпы қыс маусымын жақсы көретін жандардың бірі ретінде, мен бүгін сіздерге қысқы бар тақырыбындағы гүлдердің шағын композициясын қалай жасаймын, сол туралы айтып бергім келіп отыр. Бұған дейінгі өзімнің видеоларымда гүлдердің композициясы, олардан шағын бақ жасау туралы жиі айтқан болатынмын. Ал қысқы бақ тақырыбындағы композицияны қалай жасаймын, қандай ыдыс аламыз, қандай гүлдерді орналастырамыз, дизайнын қалай жасаймыз, және оны күтіп баптаудың ерекшеліктері қандай, осы жөнінде айтпақшымын. Менің каналымның видеоларында өзге де гүлдерді өсіру туралы кеңестер өте көп. Видеом ұнаса, аяғына дейін тыңдаңыздар. Назар аударыңыздар. Қысқы бақ тақырыбындағы гүлдер композициясын орналастыру үшін мен ең алдымен гүлдерді және оның ыдысын таңдап алып отырмын. Ыдыс бізге мынандай аса көп биік емес, және ұзынша жалпақтау келген. Оның түбін үш жерден мен тесіп қойдым, себебі су артық құйылған жағдайда оның түбінен ағып кету керек. Үш түрлі гүліміз бар. Мынау мадагаскарская пальма, немесе пахиподиум деп аталады. Одан кейін мынау хавортия гүлі, мынау және кактустың бір түрі. Бұл мамилярия деп аталады. Енді қандай топырақ керек, оның құрамына тағы нелер қосамыз, сол туралы көрсетіп өтейін. Топырақ құрамы қандай болуы керек? Ол үшін әрине мынандай суккуленттерге, кактустарға арналған арнайы топырақ. Біз міне мына ыдысқа салып қойдық. Ыдыстың ең түбіне дренаж саламыз. Және сонымен қоса біз міндетті түрде песок құм қосамыз. Агроперлит қосамыз топырақ демалып тұруы үшін. Және бұл кактустар, суккуленттердің өзі судың көп құйылған мүлдем жақсы көрмейді. Көп құйылған жағдайда ол гүлдің тамыры шіріп кетпес үшін мынандай әдейі гүлдерге арналған көмір ұнтақтарын саламын. Және суккулентті гүлдердің өзіндік топырағының ерекшелігі бар. Мәселен, мына песок құммен қатар мынандай қызыл құс тасты ұнтақтап мен арасына қоса салып жіберемін. Енді гүлдің ең жоғары жақ қабатына мынандай ұсақ қиыршық тас циолитті қосамын. Қажетті грунттың барлығын араластырып дайындап қойдым. Дренажды бір қатарды молдау қылып төсеп, үстіне екі ас қасықтай жаңағы біздің көмір ұнтақтарын салдым. Енді мына жаңағы араластырып қойған өзіміздің топырағымызды мынаның бетіне бір-екі қабат салып алғаннан кейін гүлдерімді орналастырамын. Жоба мен гүлдерді осылай орналастырып қойдым. Енді мынау жалпы гүл өсіріп жүрген адамдар білуі тиіс. Мына кейде гүлдің мына жаңа ыдысқа отырғызар алдында топырағының барлығын әбден тазартып алып, құр тамырдың өзімен отырғызады. Енді мыналардан кішкене алуға тырыстым да, ал мына мадагаскарская пальмадан мен аса көп өзінің жанындағы топырақтарын көп алған жоқпын. Не себепті? Өйткені бұл гүлдің өзі, былай қарасаңыз, жаңағы жуан сабағы бар, сондай өте бір жақсы шыдамды гүл көрінгенмен, бұның тамырлары өте нәзік. Ал тамырларына зақым келсе, ол гүл жаңа ыдыста ары қарай орналаспай қалады. Ыдысымыздың мына бетін бос ұстап тұрмын. Қазір біз мына гүлдерді отырғызып болғаннан кейін тақырыбымызға сәйкес біз оның дизайнын жасаймыз, әдемілейтін боламыз. Ал гүлдердің барлығын орналастырған уақытта, мәселен, мынандай биіктеу гүл болатын болса, оны қақ ортасына қойып, қалған гүлдерді, ұсақтау гүлдерді оның жанына отырғызатын болсақ, онда ол көрінбей қалады. Сондықтан биіктеу гүл бір жақ бетінде өзі тұрады да, қасындағы ұсақ гүлдер одан берірек қарай тұруы керек. Орналастырып болдым. Енді бұл гүлдердің өзін жалпы мынандай щеточкамен топырақ арасында түсіп кеткен болса тазалап алған жөн бірден.
Енді бұл гүлді мен бірден қазір нандай лейкімен бөлме температурасында тұрған сумен суарып аламын. Бұл гүлдердің ешқайсысы суды жиі құйғанды жақсы көрмейді. Өйткені сабақтары қалың, жапырақтары қалың, өзінің бойында суды ұзақ уақыт сақтап тұрады. Өзімнің де осындай суккуленттерді, кактустарды өсіруде жиі жіберген қателігім. Енді гүлді жақсы көргесін, шұқылап қарай береміз ғой. Осы суаруға жет сияқты деп суды жиі құйып, менде қоратып алған жағдайларым жиі кездесті. Менің қателігімді қайталамаңыздар. Енді мына лейкімен әрқайсысының түбіне жайлап қана суды құйып шығамын. Осы құйып шыққаннан кейін мен 3 апта, 4 апта бойы бұған су құймауға тырысамын. Суккуленттік гүлдердің қай-қайсысы да негізінен суккуленттерге арналған топырақ 50% болса, оның құрамына кіретін ұсақ тас, құм, тағы басқалары 50%-ды құрайды. Жалпы бұл тасқа да өсе беретін гүл. Сондықтан біз енді негізгі тағы да бір істейтін қадамымыз мына ұсақ тас, қиыршық ұсақ тастар болса тіпті жақсы. Мен енді мына циолит дегенді алып отырмын. Осы гүлдің мына үстіңгі қабатына барлығына жайлап бір тегіс болғанша осылай себелеп шығамын. Стакан жарымдай циолит кетті. Енді мен мынадай су бүркігішпен суды циолиттің бетіне жалпы аздап бүркіп шығам. Үнемейін олай жасай бермеймін. Суккуленттер су бүркігін жақсы көрмейді. Бірақ еді бірақ рет осылай жасап тұрмын. Біздің композициямыздың өзі қыс тақырыбына арналғаннан кейін мен мынандай заттармен әсемдеймін. Енді бірақ орналастыру ретіне қарай, артық кеміне қарай, кейбіреуін салмауым да мүмкін, кейбіреуін енді қаншалықты қосам, гүлдердің бетін орналастырғаннан кейін көреміз. Енді бұл арада негізінен біздің мынандай аппақ әдемі тастар. Егер қараймын қазір, мынандай жылтыр әдемі тағы да безендіруші тастар бар. Мынау шыршаның бір-екі бұтақтары, мынау қар, жұмыршықталған қар есепті. Әрине біздің әсем де әдемі моншақтан өрілген шыршамыз бар, және кішкентай аяз ата бар. Қазір осыны ретіне қарай орналастырамын. Ойлана келе дайындап болған бірінші нұсқасына тағы да өзгерістер енгіздім. Мына арада жаңа кішкене ашықта болғасын, мына біз каменная роза дейміз, бұл суккуленттерге жатады. Бұларды мен бір түйір жапырақтан өсірем. Өзіме осылай өсірген ұнайды. Сол өсіп келе жатқан жас өскіндерін осы жерге отырғыздым. Мына жерге де отырғыздым. Және кейбір мына декор элементтерін салдым. Жалпы бұл енді жаңа жылға дейін міне бір ай уақыт бар. Мына гүлдер кішкене енді өсе бастаса, кейбір элементтер артық болса, оны алып тастап отырамын. Қысқы бақ тақырыбындағы шағын композициямыз міне осындай күйде тұр. Енді мен сіздерге осы арада орналасқан гүлдердің өзіндік ерекшеліктері туралы айтып өтейін. Бұл композициядағы гүлдердің барлығы да суккуленттерге жатады. Үй ішінде өсіруге де ыңғайлы. Қай-қайсысы да ең басты ерекшелігі аз суаруға жет. Енді осы арадағы мына Мадагаскар пальмасы туралы тағы да бір ерекше айтқым келіп отыр. Көптеген гүлдерді қыс ішінде, мысалға ыссы батареяның түбіне үлкен гүлдер тұрып қалса, ол міндетті түрде қурап кетеді, ыссыны жақсы көрмейді. Ал бұл гүл ондай жағдайда да өсе беруі мүмкін. Енді суарған уақытта да оның режимін жақсы білуіңіз қажет. Енді 3-4 аптада бір суарамыз, бірақ дұрыс суарылмай қалса, жапырақтары түсе бастауы мүмкін, қарайуы мүмкін, немесе жаңағы мына діңгегі босаңқырап кетуі де мүмкін. Сондықтан топырақтың ыңғайына қарай режимін ауыстырып алмаңыз. Енді жаз кезінде бұл гүлдердің қай-қайсысы да, мына кактустар, хавортия болсын, суккуленттер атаулының барлығы жер үйде тұратын болсаңыз, ашық аспан астында өсіруіңізге де болады. Бірақ енді әуелі күн сәулесіне аздап әуелі үйретіп алу керек. Бұл гүлдің тағы да бір ерекшелігі, мына әсіресе мына Мадагаскар пальмасы аталатын гүлдің ерекшелігі,
Мына үйдің ішіндегі негативті энергиядан аулақтатуға әсерін тигізеді дейді. Немесе үй ішінде науқастанған адам болса, ол аурудың асқынуын тоқтатуға ықпал ететін бір өзіндік ырымы бар делінеді. Композицияның әдемілігі енді ол өсе келе тереңірек байқалатын болады. Қолдарыңыздан келеді, сөз жоқ, өздеріңізге сеніңіздер. Гүл өсіру адамға керемет қуаныш сыйлайды. Менің видеом ұнаса, лүпіл басып, тұрақты көрермендерім болыңыз. Сау саламатта болыңыздар.